разворачиваем, наблюдаем прыжкообразное вещество бежевого цвета. Бұл есірткіні 29 жастағы қыз Астанадан жеткізген. Сату мақсатында келінген синтетиканың көлемі аса ірі болып саналады. Күдіктінің өзін және тұратын жерін тінту кезінде полицейлер бір келден астамына шатапқан. Онымен қоса орайтын заттар мен өлшеуіш құралдар анықталған. Сараптама жұмыстарының нәтижесінде бұның тұз деген атаумен белгілі синтетикалық есірткі екені расталды. Первый берем вот полимерный пакет зиблок с комкообразным веществом. Розового цвета, да? Розового цвета. Имеется надпись маркером черного цвета «Бабл». Солтүстік Қазақстан облысы, полиция департаменті қызметкерлерінің назарына Петропавл қаласының 29 жастағы тұрғын іліккен. Ол Астана қаласынан Петропавл қаласына синтетикалық есірткіні ірі партиясын жеткізумен күдіктеліп отыр. Бұл факті Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодекстің 297 бабы 3 бөлігі, яғни өткізу мақсатында аса ірі көлемді есірткі заттарын заңсыз сақтау бойынша сараланды. Усталған қыздың әкесі де заңға қайшы әрекет жасап отыр. Оның гаражынан тәртіп сақшылары тіркелмеген қару арсеналын тапты. Ер адамның айтуынша ол қаруды әуесқой ретінде жинаған. Тергеу барысында оның бұл заттарды қайдан алғандығы анықталады. Қызы қамауға алынды. Полиция департаментіндегі есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері 11 айда заңсыз айналымнан 3,5 келіден астам синтетикалық есірткі тәркілеп алды. Таныш Хамзина облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.